Баршаңызға сәлем, кино әлеміне қош келдіңіз. Кертис есімді қарапайым отбасылы адамы. Бір күні ауласынан торнадо мен майлы сары жаңбырды байқайды. Бұл көрініс оның жанын мазалап түсініксіз үрей туғызады. Бірақ бұл жай ғана қорқынышты түс болып шығады. Кертис күнделікті тұрмысқа бейімделген, оның өмірі тұрақты қарапайым. Оның сүйікті әйелі және кереңдікпен ауыратын кішкентай қызы бар. Кертис құрылыс компаниясында жұмыс істейді. Ал әйелі үйінде отырып қолөнермен айналысады. Кертис достық қарым-қатынастағы досы Дювартты үйіне апарып, онымен сөйлеседі. Үйге кетер алдында Дюварт жолдасын мақтап, өзінің керемет отбасы бар екенін, және әйелі екеуінің өмірі тамаша екенін айтады. Ал Кертис онымен келіседі. Кертис табиғаттың түсініксіз құбылыстары туралы ойларын жасыра алмайды, ал Дюварт бұл құбылысқа қатысты еш алаңдамайтын сияқты көрінеді. Кертис таңертең сыртқа шығып, аспанның күңгірт тартқанын байқайды. Түнгі дауылдан кейін ауада бір ауыр сезім бар, ал аспанда қара бұлттар жиналып келе жатыр. Кертис бұның кезекті торнадоның бастамасы екенін түсінді. Үйіндегі ит кенеттен мазасызданып, қатты үріп, иесінен танып, өз иесіне шабуыл жасайды. Бірақ бұл тағы да қорқынышты түсі болып шықты. Алайда таңғы ас кезде оның қолы ауырып тұр, және ол Ханнаға итке дастарханнан тамақ бермеуін айтады. Иттің оғаш мінезі Кертисті алаңдатса да, ол уақытты қыз болғандықтан итті үйде қалдырып, жұмысқа асығып шықты. Жұмыс орнында Кертис күндегі әдетінше тапсырмаларын орындап жатқан. Бірақ қолы күрт ауыра бастады. Бұл Кертистің әдеттегі физикалық жұмыстарының болған шаршау сияқты көрінді. Ауырып тұрған қолымен жұмысты жалғастыра алмай, уақытты жоғалтып, жуынуға да үлгіремей, тікелей маңызды күнге отбасымен барады. Бірақ Саманта оған ренжіді. Жұмыс киіммен маңызды күнге ұсқынсыз болып келгеніне. Күннің соңы жақындағанда Кертис үйіне қайту үшін жолға шықты. Кенеттен жаңбыр жауып, күшті жел басталды. Ол көлігін айдап келе жатқанда, ауа райының нашарлауынан басқаруды жоғалтып, күтпеген жерден апатқа ұшырады. Ал Ханна қасында аман-есен қалды. Кертис көліктің ішінде біраз уақыт есін жиып алуға тырысқанымен, кенеттен бейтаныс адамдар пайда болып, әкесі мен қызына шабуыл жасайды. Ханнаны алып кетеді, ал Кертисті тұншықтырып өлтірмекші болады. Бірақ бұл тағы да оның түсі болып шығады. Өзіне біртүрлі суық сезім пайда болды. Ол ешқандай ауыр жарақат алмағанын түсінген кезде, жағдайдың әлдеқайда ерекше екенін аңғарды. Бүгін Кертистің демалыс күні. Ал әйелі өзінің жасаған қол өнерін сатуға барады. Кертис үйде болғандықтан итіне қоршау салды. Ол түсінде иттің оған шабуыл жасап, өзін тістеп жатқанын көрген. Осы қорқынышты түсінен кейін ол біреудің отбасына қауіп төнетінін сезеді ме? Ол отбасын қорғау үшін бункер салуға бел буады. Оның параноясы күшейе түскендіктен айналасындағылар оны түсінбейді. Кертис қаржылық қиындықтарға байланысты психиатрға бара алмайды. Уақыт өте келе, оның жағдайы нашарлап, галлюцинацияларды бастан кешіре бастайды. Келесі күні ол тағы да қорқынышты түс көреді. Күні-түні жаңбыр жауып, күннің күркіреуін естиді. Ол терезеден белгісіз адамның бейнесін көреді. Кенеттен үй жиһаздары астан-кестең болғанда, оның қорқыныштан тыныс алуы қиындайды. Оянғанда ол жағдайдың нашар екенін түсінеді. Көрпені ашып қараса төсекке зәр жіберіп қойған. Бірақ сыртта ештеңе болмаған. Осылайша оның психикалық күйі барған сайын қиындалады. Кертис бір күні өзінің ішкі әлемімен бетпе-бет келгенде, психологқа жазылу туралы шешім қабылдайды. Ол өз проблемаларын ашық айтып көмек алуға тырысады. Психолог Кертистің жағдайын бағалап, оған ұйықтататын дәрі жазып беріп, психиатрға қаралуға кеңес береді. Себебі, бұл қорқыныштар терең психологиялық мәселелермен байланысты болуы мүмкін. Алайда бұл Кертистің бункерді салуын тоқтатпайды. Ол әлі де өз әлемінен қауіптенеді, және өзіне қорғаушы құрылым жасауды қажет деп санайды. Бункердің құрылысын жалғастыра отырып, Кертис өз ойларымен күреседі. Ол сыртқы әлемнен оқшауланған, бірақ оның өзіне деген сенім мен күш-жігері қалпына келу процесінің маңызды бөлігі болып табылады. Психологпен кездесулер оған тыныштық беріп, өзін-өзі бағалауын арттырады, ал бункер оның қауіпсіздік іздеуіндегі символы. Жақын арада қызына қымбат ота жасау керек болғандықтан отбасында ақша болмағасын дәрігерге бармауға шешім қабылдады. Бүгін Кертис жақсы ұйықтап тұрды. Ол қорқынышты түс көрмеді.
Бірақ ол жұмыста жүріп күннің күркіреуін естіп, галлюцинацияны көреді. Кертис баспанада тұратын анасына қонаққа келеді. Оның анасы параноидті шизофрениядан зардап шеккен. Ол Кертистің қазіргі жасында дамыған. Ол ауру тұқым қуалайтын болуы мүмкін деп ойлайды. Бірақ анасы оған ұқсас белгілерді атамайды. Кертис, орта жастағы қарапайым жұмысшы, өмірінің соңғы кездері ауыр кезеңдерді бастан өткеруде. Оның әйелі, Эми, Кертистің бункер салуға деген құштарлығын түсінбейді. Кертис күнделікті күйбең тіршіліктен шаршап, қоршаған әлемнің қауіптерінен жасыру үшін бункер салуға бел буады. Ол досынан көмек сұрайды. Олар техниканы жұмыстан шығарып, ауласына шұңқыр қазады. Әйелі бұл әрекетін негізсіз деп санап Кертиске ашуланады. Ол оның уақыты мен ақшасын ысыраптап жатқанын, және олардың отбасы үшін мұның еш пайдасы жоқтығын айтып, жиі ұрысады. Бір күні Кертис қорқынышты түстер көре бастайды. Түсінде досының оны өлтірмек болғанын көреді. Әйелі оны оятып алады, шошып оянса төсегі қанға боялған. Бұл қасірет Кертис үшін психологиялық ауыртпалық тудырып, оның мазасыздығын арттырады. Ол көрген түстері туралы Эмиге айтып, оған өз қауіпсіздігі үшін алаңдайтынын жеткізеді. Бірақ Эми оның сөздерін елемейді, тіпті оның жынды болып кеткеніне алаңдай бастайды. Кертис жұмыста да қиындықтарға тап болады. Оның назарын тек бункер құрылысын ойлау және жаман түстермен күресу алаңдатады. Кертис бастығына келіп, өзін басқа учаскеге ауыстырудың сұрайды. Жұмыстан кейін ол дүкенге барып противогаз сатып алады. Ағасы Кертиске келіп онымен сөйлесуге тырысады. Бірақ Кертистің адекватты екенін және оның неге бункер салып жатқаны түсінбей кетіп қалды. Тағы бір қорқынышты түсінде Кертис әйелінің пышақ алып шабуыл жасамақ болғанын көреді. Таңертең ол әйелінен алшақ жүреді. Бастығы оның үйіне келіп, Кертистің өз ауласын қазу үшін жұмыстың құрал жабдықтарын пайдаланғанын айтады. Ал оның досы Кертис оны орнату үшін оны басқа бригадаға әдейі жіберген деп есептейді. Нәтижесінде ол жұмыстан босатылады. Бұл жағдай Кертисті одан әрі терең ойға батырады. Жұмыссыз қалған соң, ол бункер салуды жалғастырады, өйткені бұл оның жалғыз құтқару жолы сияқты көрінеді. Бункер оның жасыру үшін ғана емес, сонымен бірге өзін-өзі қорғаудың символына айналады. Жұмысындағы сақтандыру қызының операциясын өтей алмайды. Бұны білген әйелі Кертистің бетінен ұрады. Эми мен Кертис арасындағы қарым-қатынасы нашарлай береді. Ол оның бункерге қамалу мен таңқаларлық әрекеттеріне шыдамай, үйден кетіп қалуды ойлайды. Кертис болса, бұл іс арқылы өмірін бақылауға алғысы келеді, бірақ оның ашу-ызасы мен үрейі оны одан сайын күйзелтіп жібереді. Ешбір психолог Кертистің мәселесін шеше алмайды. Әйелі болса, Кертис есінен танып қалды және қыз үшін қауіпті деп ойлай бастайды. Бірақ бұл мәселені ол бірге шешуге шешім қабылдайды. Ақырында Кертис бункердің құрылысын аяқтайды. Бірақ оның жаны тыныштық таппайды. Кертис өз бункерінің есігін жауып, әлемнен оқшауланып, қауіпсіздікті іздейді. Алайда ол бункердің ішінде отырып, өзімен өзі күресіп, шынайы өмірден ажырай бастайды. Сэм оның бұл таңдауының себебін түсінбей, уайым мен ашу-ызамен алысады. Бір күні Lions Club қауымдастығының асхана желісінде ренжіген Дюарт, Кертис шынды екен деген қауесет таратып жүрген. Кертиске ұрысып, соққыға жығады. Ашуланған Кертис Дюартты еденге лақтырып, үстелді төңкеріп, жиналғандардың бәріне үлкен торнадо болатынын алдын ала ескертіп жариялайды, бірақ оған ешкім сенбейді. Түнде тағы бір қорқынышты түстен оянған Кертис дабыл қағылғанын түсінеді. Ауа райының қолайсыздығынан қорыққан ол, отбасын жер асты баспанасына тығылуға көндіреді. Кертис әйеліне противогаз, ал қызына оттегі маскасын киюге мәжбүрлейді. Біраз уақыт өткесін әйелі есікті ашуды сұрайды, дауыл басылды деп. Алайда Кертис есікті ашудан үзілді-кесілді бас тартады, өйткені ол сыртта қауіп әлі де бар деп есептейді. Әйелі оның күдігін сейілтуге тырысып, есікті ашуға көндіреді. Ақырында олар есікті ашқанда, сыртта бәрі тыныш екенін көреді, дауылдың қаупі сейілгендей. Ол психиатрға жазылып, әйелімен бірге барады. Дәрігер дәрі-дәрмек жазып, ерлі-зайыптыларға тынышталу үшін демалуға, жұмыстан үзіліс жасауға және теңіз жағасына баруға кеңес береді. Кертис есін жиып, бәрі жақсара бастаған сияқты. Олар отбасымен теңіз жағасына демалуға жиналады.
Теңіз жағасындағы жағажайда Кертис Ханна мен құмнан сарайлар салып жатқанда, кенет қызы судағы бірнеше торнадоны байқайды. Кертис болса мұның бәрі галлюцинация деп ойлайды. Бірақ қызына қарағаннан кейін ол бұны да көретінін түсінді. Ал Самантаның қолына майлы жаңбыр жауа бастайды, және қорқынышты дауыл бұлттарының үлкен массасын көреді. Мұхит бетінде бірнеше торнадо, көкжиекте пайда болған үлкен цунамидің әсерінен толқын төмендейді. Және осы уақыт ішінде Кертистің айтқаны дұрыс болғанын түсінді. Фильм ұнаса қолдау білдіріп, лүпіл басуды және фильмнің мағынасын қалай түсінгеніңізді пікірге жаза кетіңіз.